Қайырлы кеш, қалайсыздар? Елге аман-есен келіп жеттік. Бастан көптеген қызықты оқиғалар өтті. Жақында көптеген жақсы жаңалықтарымыз бар. Өзімізге енді келіп жатырмыз. Қазір асықпай әңгімелесіп, сіздермен бөлісетін боламын. Ең жиі қойылған сұрақ: бал айына неге аналарыңызбен бірге Стамбулға барып қайттыңыздар? Біріншіден, бұл бал айы емес, алдыңғы стористе айтқандай, жақсы жаңалығымыз бар. Анам мен Жібек бірге бір керемет жұмыс бастағалы жатыр. Сол жұмыс сапарымен барып қайттық. Мен алдап, сиқыршы дей ма, ондайға сенбейтін едім бұрында. Көзімді байлап, алдап ақшамды сыпырып алып кетті. Бірақ мен өз көзіммен көрген нәрсе бір күнделікті нәрсе болып жатқан сияқты болды, камерада басқа нәрсе. Ал енді басынан өткен қызықты әңгіме, бұл әңгімеге күлгім де келеді, жылағым да келеді. Бірақ бәле жала тіл көз осымен кетсін деп жатырмыз. Стамбул қаласында аутлет центрде сағат қарап жатқан кезде бір алаяқтар келіп, әйел мен бір кісі, күйеуі. Russian or English? Yeah, English. Russian. Russian, right? This under. Geldik lan, geldik. Mına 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 mına. Wait a moment. Şimdi Сұрап тұр, мен көзім байланып қалды. Daha önceden Ganca'yı danıştırdım. Take a video. Сен же Söylediğine mi спокойно gidiyor? Ашып беріп жатсың ғой. Can you read this? Aldı. You speak. Telefon telefon. Can you take a phone? Biz Ha, burada götürdü. Ana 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 ana. Ama Gördün bu da mü? salak havaya bakıyor. Sen ana бүйтіп қарап тұрады. Sir. Қалтасын алып барды. Дайректті оқып отырсам, көбісінің басынан өтіпті бұл жағдай. Ал енді білмейтіндеріңіз біліп жүріңіздер. Ниеттеріңіз қабыл болсын, қайырлы түн. Мен сияқты алданып қалмаңыздар.